Фашистер Талғат Бигелдиновтың ұшағын Шварзертот, яғни қара ажал деп атаған екен. Ұлы отан соғыс кезіндегі авиация қағидасы бойынша әуедегі самолеттерге тек қана истребительдер шабуыл жасай алатын болған. Ал Бигелдинов басқарған штурмовик самолеттердің негізгі мақсаты жердегі нысандар болғандықтан, бұлардың бронясы қалың, жылдамдығы баяу және салмағы да ауыр болған. Осы себепті штурмовик самолеттер истребительдерге қарсы шықпай, олардан тек қана жерге жақын ұшу арқылы қашып құтылу керек деген қағида болған екен. Осы қағиданы алғаш болып бұзған Талғат Бигелдинов. Оқиға былай болады. Бигелдинов кезекті тапсырманы орындап, жау шебін бомбылап қайтып келе жатқан сәттерінде совет ұшақтарының соңына жаудың истребительдері түседі. Осылардың бірі Бигелдиновтың соңына түседі де пулеметінен оқты жаудыртып жүреді. Алайда совет ұшағынан қарсы жауап болмайды. Осыны байқаған әлгі фашист, мен мұны алдыма салып жетектеп кетейін деген мақсатпен Бигелдиновтың жанына шығады да, саусағымен белгі беріп, кері бұрыл, алдыма түс деп қарқылдап күледі. Жауға берілетін батыр жоқ. Бигелдинов, түссең алдыма өзің түс дейді. Бұған әлгі фашист қатуланып, енді сені көзің жойын деп истребителін маневрге дайындай бастайды. Осы сәтте Бигелдинов штурмовикті шұғыл бұрады да истребительге оқты жаудыртып жібереді. Фашистің самолеті түтіні будақтаған күйі барып совет жеріне барып қонады. Штурмовигін әрең басқарып, Бигелдинов аман-есен аэродромға барып қонады. Ертесіне полк командирі Бигелдиновты шақыртып, болған оқиға туралы сұрап жатып, былай дейді: сіз кеше кімді атып түсіргенін білесіз ба дейді. Бигелдинов білмейтінін айтады. Сөйтсе, Бигелдиновтың атып түсірген летчигі Европа аспанда 108 самолеттің көзін жойған фашистердің ең атақты летчиктерінің бірі екен. Жалпы батыр атамыз штурмовикпен жүріп, жаудың 7 истребителін көзін жойған. Бұл оқиғаны Бауыржан Момышұлы Әзілхан Нұршайықовқа сұхбат барысында айтып берген. Қызықтың бәрі кітапта.